Ассаламу алейкум, құрметті қазспорт арнасы көрермені, құрметті волейбол жанкүйерлері. Волейболдан әйелдер командалар арасындағы Қазақстан Республикасы Кубығы Петропавл қаласы Қуаныш спорт кешенінде өтіп жатқан бұл турнир бүгін аяқталады. Турнирдің қазір үшінші орын үшін кешетін матчын бірге тамашалаймыз. Тұран Түркістан облысының атынан осы жарысқа қатысып жатқан команда Шығыс Қазақстан облысының намысын қорғайтын Берел волейбол клубына қарсы ойын өткізеді. Берел командасын биыл чемпион болу үшін командаға келді деп айтсақ артық болмайды. Алғашқы шабуылды Тұран командасы ұйымдастырады. Николаева қателесті. Бірден өйін. Тосқауылға доп тиген жоқ. Содан ары қарай доп аутқа шығып кетті. Жаңарған Берел, жаңарған Тұранға қарсы десек те дұрыс шығар. Өйткені Яцкев, Екемова, Мещанинова. Өткен маусымда алаңда жүрген ойыншылардың бесеуі болмаған қазір. Томирис Сағынбай әрине құрамда болған биылда. Негізгі құрамда бұл либера. Яцкев арқылы шабуыл. Яцкев қателесті. Көп ойыншының тегі ауысып кеткен бұл маусымда. Из героев первой партии, то, ну вот, пожалуйста, словно стоило сказать про то, как она играла самоотверженно в защите. И вот Николаева, хорошая подача, плотная, блоком. Пока нет, не получается поставить точку в этой партии, но, может быть, сейчас за счет хорошей атаки. Но это не в этом моменте точно можно назвать хорошую атаку. Снова хорошо блоком, снова смягчение. И ошибка. Банальная, простая, но ошибка в доводке и в передаче в исполнении Береля. И прям вот... Риктон тогда оса. Дегенмен Қарақат Дүйсенбайдың бірінші кезең барысындағы ойыны тым жақсы болды. Топты ойынға қосқан еді. Николаева шабуылдады. Яцкев қорғанста допты қайтарды. Ары қарай шабуылда кім? Шабуылда Берель командасы деп айтқым келген бұл шабуылға ұқсамады. Калуатаева допты аутқа соғып жіберді. Екіден нөл есеп. Гимбаева молодчина, просто добавила сейчас такую энергию, знаете, капельку. Попробует с первого сняться. Есть еще возможность. Не самый лучший, не самый идеальный первый темп. Ну, тут продолжается череда каких-то каламбуров с одной и с другой стороны. Но здесь-то внятную атаку провести можно. Внятная пошла, но при этом в защите хорошо было сейчас. Разворачивает и, по-моему, попадает. Но по выезду от Ханоиндарда Барлонда. Женский жетюде. Топ кизинг. Да, вот хотя бы кизинг кизи. Кише, Тұран командасын жермобисте он жеті, жермобисте он бес тіпті. Екінші кезеңде. Бір ой сұрата жеңгере. Ал бізде үшінші кезең басталды. Яцкев шабуылдады. Тосқауыл бірден өл. Тұран есепте алға шықты. Кубықта үздік болған волейболшын анықтаймыз. Бұл ойын қорытындысы бойынша әр командада сондай бір ойыншыны анықтайды. Яғни Қазақстан волейбол федерациясы Қарағанды сапында қателеспесем Эленора Кушнирова үздік болды. Кушнироваға үздік волейболшы атағы берілді. Яғни кубық ойындар аясында тек қана бір матч қорытындысы бойынша емес. Қарақат Дүйсенбай. Уатаева арқылы бота ұрды. Тосқауылға тиді. Тимеді. На предмет чего тут можно было общаться, не знаю. Но, может быть, попросил сейчас просто Руковдину обратить внимание, чтобы ее команда, ее подруги по команде больше были сосредоточены на игре, да? Не на общении, может быть, с арбитром. Ну что, с первого сетбола не получилось. Количество этих сетболов, конечно, сейчас сумасшедшее количество. Так, от блока в аут. 16-24. Интересная концовка сейчас партии, потому что вот так вот, если, может быть, сейчас попробует
Нет, не позволит. Следующую партию. Ну вот, пожалуйста. Сколько старались и в защите, и в атаке, но... Карьера, да. Бринчпайс Трамов. Керемет Тосхал. Батаева. Голд. Жаржылды карьерасында Майкова универсиада ойындарында жеңімпаз атанды. Кванджудан 2015 жылы Швейцария біріншілігінде, Румыния біріншілігінде ойнады. Ресейдің екі дүркін чемпионы Динамо Қазан сапында. Швейцария чемпионы, Қазақстан чемпионы, Қазақстан кубогының егері. И в блок не попало, и в площадку мяч не залетает. Матчболы. Матчболы для Береля. 24-19. Два сета уже из трех сегодня с таким результатом заканчивались. Ну вот, собственно, и блоком останавливает Светлану Николаеву. И радости, эмоции вместе с обнимашками в исполнении усть-каменогорского Береля. Берель, волейбол клуба, Казахстан кубогы, 3-ші орын иегерлері.